Еліміздің бірқатар өңірінде ауа райы күрт бұзылды. Күшті жел соғып, кей аймақтарда шыңылтыр аяз басталды. Салдарынан көшелер көктайғақ болып, жолаушылар діттеген жеріне жете алмай жатыр. Мәселен, кеше ғана жылы болып тұрған солтүстік Қазақстанда күн күрт суытып, көктайғақта жол апаты жиілеген. Тақырыпты тілшіміз Бек Хабиев сабақтайды. Қостанай облысында 1-7-ден бері жоғалып кеткен малшыны іздеп жатыр. 37 жасар қойшы жоғалған түлікті іздеп далаға шыққаннан қайта оралмаған. Одан бері күн қатты суытып, аңызақ жел соғып жатқанын ескерсек, оның аман қалуы екіталай дейді малшыны іздеп жатқандар. Қазір еріктілер, полицейлер мен құтқарушылар Славянка ауылының маңын шолуда. Іздеуге дрондар мен ешіл иттер де қосылды. Іздеу операциясына 200-дей адам жұмылдырылды. Қазірге дейін 300 мың шаршы метрге жуық аймақты түгел тінтіп шықтық. Іздеу жұмыстары жалғасатын болады. Бүгін түнде Қарағанды облысында қарасында қалып қойған қос Қытай азамат құтқарылды. Жолды қысқарту үшін төте жолды таңдаған шетелдіктердің көлігі күрті қарға батып қалған. Қайта құтқару қызметіне хабарласып үлгерген оларды төтеншеліктер Аққора ауылынан 15 шақырым жерде анықтаған. Табылды, координата бойынша емес, тек қана төтенше жағдайлар департаменті 3 адам. Жоғалған 2 адам табылды. Арыққа кішкен көтеріліп қалған, содан мәше 20 метр. Қазір барлық өңірдегі тәртіп сақшылары күшейтілген жұмыс режиміне көшірілді. Өйткені тас жолдарда апат жиілеген, ал ауылдар мен қалаларда жауған қарды шығарып үлгере алмай жатыр. Себебі соңғы 3 күннің ішінде жауынның 1 айлық мөлшері жауыпты. Қарағанды қаласында бірер тәуліктің ішінде 5000 тонна қар шығарған коммуналдық мекеме мамандары үздіксіз жұмыс істеп жатыр. Біз обедсізде жұмыс істеп жатырмыз, бірақ жұмыскерлерді, например, 30 адам 12-ден 1-ге дейін обед ішіп алса, қалған ол 30 адамда келеміз де обедтің кезінде жұмыс істете береміз. Ешқандай тоқтаусыз жұмыс істеп жатырмыз, өйткені көріп тұрсыз, қар тоқтамай тұр, күні түні жауып тұр. Мост, гололед, на мост не подняться, плюс еще вот эта яма, колейность ужасная, ничего не посыпано. Елдің солтүстігін шыңылтыр аяз қысып тұр. Тұрғындар осыған дейін боран мен желден қиналса, енді көліктер көктайғақта жүре алмай жатыр. Сондықтан тас жолдардағы қозғалысқа шектеу енгізіліп, алыс жолға автокөліктерді мейлінше шығармауға тырысуда. Солтүстік Қазақстан облысы Шалақын ауданында Арай ауылының маңында жергілікті маңыздағы жолда ВАЗ-2107 автокөлігінің 40 жастағы жүргізушісі рөлге ие бола алмай қиыршық тастардың үйіндісіне барып соғылған. Жол көлік оқиғасы нәтижесінде алған жарақаттардың салдарынан 2024 жылы туған жолаушы медициналық мекемеге бара жатқан кезде қайтыс болды. ВАЗ-2107 автокөлігінің жүргізушісі мен тағы 2 жолаушысы аудандық ауруханаға жатқызылды. Көктайғақ пен боран шығыс қазақстандықтарында есін шығарып жатыр. Полицейлер суықта қалып қойған автобус жолаушыларын құтқарып алды. Монғолиядан шыққан автобус Алматыға бара жатқанда Аягөз маңында тұрып қалған екен. Жалпы тәртіп сақшылары бір түннің ішінде жүздеген көлікті діттеген жеріне жеткізіпті. Сондықтан құтқарылған жолаушылар полицейлерге алғысын жаудырып жатыр. Очень сильно мне помогли. Помогли, землю копали, подсыпали, прочее, все делали, как будто я даже не ожидал этого никогда и не думал, что на это способны именно вот эти ребята, гаишники. Вот такие вот дела. Ауа райының күрт суығы Астана әуежайының кестесіне өзгеріс енгізді. Елордада ішкі рейстер кешігіп ұшып қонып жатса, Астана-Стамбул бағытындағы ұшақ мүлдем көкке көтерілмеді. Құтқарушылар қолайсыз ауа райы басылғанша алысқа сапарлауды кейінге шегерген абзал дейді. Бек Абиев, Айгер Мұқтаева, Николай Колесниченко, КТК.